Тұлпар мініп ту алған ұлттық жобасын қолдау мақсатында Қобыланды батыр жырынан үзінді оқудың отбасылық эстафетасын әнші Қайрат Байкеновтің отбасынан алып, Ерлан Көкеевтің отбасына жолдаймыз. Саулы інгендей ыңқылдап, күшігендей сыңқылдап, сүмбіледей жылтылдап, буыны түсіп былқылдап. Алтын қалпақ дулыға шекесінде жарқылдап, мақпал төсек мамықтан алтын иек ақ тамақ, көтеріп басын сөйлейді естеміс құлға былқылдап. Екі саулық, бір қозы берер едім қырқарға. Дүниедегі адамзат жан тояр ма іңкәрға? Жұмсады ма сіздерді үйдегі бурыл тұлпарға? Дұғай сәлем дегейсің тұлпарына жұмсаған жұрт иесі сұңқарға. Және де сәлем дегейсің. Қарамандай құрдасқа, заманы бірге сырласқа, жылы бірге жылдасқа, жауы бірге мұңдасқа. Аттың күні толмай тұр, зор салмасын жолбарысқа. Мінемін көшке көк қасқа, саламын қамшы жамбасқа. Бөрі де қастық қылмайды жанындағы жолдасқа.